Айо, бәріңе сәлем достар, сіздермен Гексін 2009 жыл бірінші видео еттік. I'ma fuck up my life. I'ma fuck up my life. We gon' party all night. She don't care if I die. Уже 2019 жыл, 2080 Ti, новый видеокарта, новый процессор, новый азу, новый SSD-лар шықты. Ал мен ескі компьютермен охлаждениесіз ойын көтере алмайтын компьютермен жүрдім. Ойын көтере алатын компьютермен жүрдім. 970 нашар емес. Жақсы видеокарта 1060 бірдей компьютерімді обновить еттік десек болады деп қуып өтсең. Обновлениеде моникті, видеокартаны, процессордың көлдерін ауыстырдық, корпус ауыстырдық. Бұрынғы видеодағы компьютерім түрі онша емес, моникім түрі онша емес, клава, мышканың түрі онша емес болды. Қазір сіздер көресіздер қандай нәрсе екен. 2019 жаңа нәрселерді кеттік, короче. Корпус менде Deepcool кейстен, ал мышка болса SteelSeries Rival 300S деген өте күшті мышка. Өте жасалдым, ыңғайлырақ көріңіздер. Ал бізде наушник болса HyperX Cloud 2. Дауысы күшті. Білмеймін, AirPods-тан кейін маған бұл наушник өте күшті. Кожа екі құлақтың ауыстыратын бір нәрсесі бар. SM1 бір нәрсе, клавиатура Black Widow 2004 ескі, бірақ әлі шыдайды. USB, анау-мынау тығылас шетіне бір нәрсе, монитор, новыйдан алдым 24 дюймдік, екіншісін алсам деймін, екеуі қоюға күшті, тонкий өте бүкілге совет өтеді. Микрофоным ескі, Fun Generation USB 1 жоқ, әлі шыдайды. Бұл менің жанында жатқан туысымдікі тоже игровой, мышкада игровой, HP Pavilion, HP Omen'дан. Бізде бүкіл оригинальный. Бізде на жерде бүкіл информация, градус, и на жерде бір прикол бар. MSI GeForce GTX 1070 4 гигабайт деп тұр. Ё-моё. Я взял твою бу, и я ее ебу, и мой брат, или это чисто. Ё-моё, қолымнан түсіп кетті мышка. Ал бізде Assassin Odyssey'да градус 65 градустан аспайды, 61-62 градус, ненікі процессордікі өте ойнауға болады. Ал ескі корпус мына жерде тұр. Ешме керек емес, так жіберу керек. Бүгін адамдар звондаған. Осы менің видеомда қалған. Енді далаға шығып, қары көріп, жүру керек. Келесі видео қашан шығатын білмеймін. Енді көреміз. Бәріңе сау-сау.